Қаламыздағы білікті мамандарды даярлауда оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университетінің үлесі айрықша. Бүгінде жаңа технологияларды қолданып, практикамен ұштастырып жүрген студенттер соңғы үлгідегі білімді игеруде. Оның айғағы аталмыш оқу ордасындағы физика-математика бағыты бойынша білім алатын шәкірттердің жетістіктері. Олар қысқа мерзім ішінде ақылды технологияларды құрастырып, игіліктеріне қолданған. Шымкентте STEM пәндерін елету тақырыбының аясында конференция өтті. Екі шара оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университетінде физика-математика факультетінің ұйытқы болуымен жүзеге асты. Студент жастарға STEM технологиясының маңызы орасан, себебі жаңа бағдарлама арқылы бірнеше пәнді ұштастыра отырып, болашақ кәсіптің іргетасын қалауға болады. Бүгінде аталмыш оқу ордасында 800-ге тарта жас жаратылыстану пәндері бойынша білім алуда. STEM технологиясы қазір барлық жерде қолданып жатыр. Мектептерден байланысты біз өткен мектептің мұғалімдерін дайындай алғандықтан біздің физика-математика факультетінде оның үлкен шара жасалып жатыр осыған байланысты. Ал STEM технологияға келетін болсақ, бізде бірнеше проект бар бұған байланысты. Ол біреуін айтып кетсем, ақпараттық ортаны әзірлеу. Ол бастауыш сыныптарға. Ол деген программалаудан Scratch және робототехника. Ол не береді? Қазір цифрлық сауаттылық деп айтып жатыр. Цифрлық сауаттылықты бастауыш сыныптан бастау керек деп, қазір сол именно пән енгізілді ғой, цифрлық сауаттылық деп. Соған байланысты осы министерстводан бізге қолдау көрсетіп, осы бізге қаржылай көмек 32 миллион бөліп отыр 3 жылға. Соған байланысты біз ақпараттық оқыту ортасын әзірлеп отырмыз. Ол үлкен көмегін тигізеді деп сенімдіміз. Жалпы біздің республикаға, өйткені біз бұл жерде интерактивті тапсырмалар, сайттар, тек қана оқушыларға емес, және де мұғалімдерге де үлкен көмегін көрсетіп отырамыз. Аталмыш шараға Шымкент қаласы Аманат партиясының өкілдері қатысып, білім беру саласындағы технологияның жетістіктерімен жете танысты. Алқалы жиында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың 1 қыркүйектегі жолдауын жеткізіп, ондағы жастарға қатысты айтылған тың ақпараттармен студенттерді құлақтандырды. Негізгі мынау біздің мемлекетіміздің басшысының биылғы 1 қыркүйекте Қазақстан халқына арнаған әділетті мемлекет біртұтас ұлт берекелі қоғам атты жолдауынан жастарға байланысты туындайтын мәселелер жөнінде түсінік бердім. Ондағы негізгі мәселелер мынау біздің келесі жылы 100 мыңнан аса жастарымызды оқыс оқу бітірген жұмыс қорына аластыру. Оның төңірегінде мынау біздің кәсіппен айналысам деген жастарға 2,5% берілетін несиелердің мәселелері төңірегінде, сонымен қатар мынау біздің ұлттық қордың инвестициялық табысының 50% біздің келешек ұрпаққа жастардың 18 жасқа дейінгі толатын жастардың есепшотына аударылатындығы туралы, және де осы жалпы жастарға біздің жайлы мектеп жөнінде жалпы осы жастарға байланысты көтерілген мәселелер жөнінде түсінік беріп, сол студенттеріміздің тарапынан болған сұрақтарына жауап бердім. Цифрлық сауаттылықты арттыру қоғам қажеттілігі, бәсекеге қабілетті мемлекет болу үшін заманауи технология жетістіктерін меңгеріп, ұрпақ тәрбиелеуде жаңаша тәсілдерді қолдану бүгінгі басты талап. Осындай ұстанымды ту еткен оқу ордасы соңғы технологиялардан шеткері қалмай, студент жастарына сапалы білім, саналы тәрбие беруде. Индира Есентай, Нұрберік Тұрғын, айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.